Қасым Жомарт Тоқаев Сердар Бердімұхамедовті Түркменстанның тәуелсіздік күнімен құттықтады. Президент құттықтау жеделхатында Ашхабадтың мемлекеттілікті нығайтудағы жарқын жетістіктеріне тоқталып, шетелдік серіктестермен қарым-қатынаста сындарлы ұстанымға жүгінетін бейтарап Түркменстанның халықаралық аренада зор беделге ие екенін атап өтті. Мемлекет басшысы екі ел арасында ғасырлар бойы жалғасқан достық, тату, көршілік қатынас және өзара қолдау дәстүрінен айнымай екі жақты стратегиялық серіктестікті одан әрі тереңдетуге бейілді екенін растады. Қасым Жомарт Тоқаев Сердар Бердімұхамедовтың жауапты мемлекеттік қызметіне табыс, ал бауырлас түркмен халқына бақ береке тіледі.